Hans Baba, sohbatımızga hoş geldiniz. Ya, selamet isterim. Anar, armıştır kalayık. Bugün Allah'ın buyruğu men osu Astana'dağı Karamol'da Bayanbay ordasına kelip kaldım. Bir türlü sebepter men. Men 3 yıl boldu koy osu ordağa kelip jürüm 3 yıldan astım ne. Ol turalı bölüşüp jatırmın özleriniz men. En tağı da bir özümün sırımda aytayın dep, özümün endi oylağan oyımda aytayın dep oturmın. Rahmet apa, mana osu bizde bir tağıntılar köp koy, sonun içinde bir nepsi degen takırıp ötse bir kenginen aytılatın, ertürlü aytılatın bir sonday bir sol nepsi turalı kozgasak bugünkü takırıpta. Endi ya endi adam bolğa adam balası dünyaya çıkıp kelgende Allah Tağala nepsini kosa jaratadı eken. Nepsi sosun ana şeytan malğun bizdin mına kanımızda jürüp jatadı eken koy. Adam balası nepsiden ölgünce kara yerdin koynuna kirgenche ayır odan ayrılalmaydı eken. Allah Tağala süytip berip koygan. Eger de kimdegim nepsisin jeñse onda ülken jetistikke jetken eken. Nepsi malğunnın küşü şeytanın küşüne 78 artık bolat deydi. Енді ойлай беріңіз, шайтанның өзі құлық сұмдыққа, бұлайша айтқанда, өте терең ғой, өте білімді ғой, ана Ибліс. Соның айласынан, әрекетінен, соның білімінен, нәпсінің айласы тағы да 78 артық дейді. Сонда бұлай қарап отырсақ, адам баласының дұшпаны өзінде тұр. Өзінде тұр. Оны жеңуді оңай емес. Ол және үнемі жамандыққа итермелейді екен нәпсі. Жақсылыққа бастамайды еш қашанда. Қандай адам болса да, мен оқыды ма, оқымады ма, жас па, кәрі ме, оған қарамайды екен. Нәпсі деген жан жақтан чырмақша чырмап, адамды айландыра береді екен, айландыра береді екен. Сондықтан да мына мен мешітке барып оқыдым, медреседе ұзақ жылдар жүрдім енді. Сол кезде бізге нәпсі туралы үнемі айтып отырады. Нәпсі малғының істемейтіні жоқ. Керек десе, үнемі сені тамаққа да нәпсіңді ашық қояды, ұйқыға да нәпсіңді ашық қояды, анау жалқаулыққа да нәпсіңді ашық қояды, ылғы керісінше тәрбиелеп отырады ғой. Сондықтан нәпсімен күресу деген өте қиын екен. Мына қазіргі уақытта енді мен байқауымша нәпсін жеңетін адамдар өте аз. Аз болғанда өте аз. Үйткен заман солай болып кетті. Ибліс өзінің торын мықтап құрды. Әбден тырнағын батырды. Айласын асырды. Білімін пайдаланды. Оның мақсаты адам баласын жер бетінен жойып, өзімен бірге тозаққа түсіру. Тозаққа өзім ғана бармайын, басқаларды да ала кетсем дейді. Оның бір мақсаты сол. Дүниеге бір шырылдап жаңа жас сәби келгенде олар шашын жұлып зарлап жылайды екен. Өйткені оның дұшпаны көбейеді. Ол оған пәле болады. Сондықтан да сол 7 жасқа дейін балада ондай қасиет болмайды екен. 7 жасқа дейін Алла Тағала өзінің ана күшін қуатын беріп қойған Ибліс малғұнның баласы мен балалар, жас балалар 7 жасқа дейін ойнай береді деп айтты бізге енді. Кейде бір балалар өз тұра қалып, күжініп, жұдырғын тиіп, не болмаса, ешкім жоқ болса да біреуге сөйлеген сияқты болып жатады ғой. Сонда кезде олар ана ләғанаттың баласымен ойнай береді екен. Оған дейін айырмайды екен. Бірақ Алла Тағала қорғанын алады, періштелер қорғанын алады. Сондықтан балаларға, жас балаларға өте зиян болмайды екен. Керісінше мына жыннан болған, шайтаннан болған, солар жаққа шығып кеткен адамдардан болады екен. Ал қалай бала 7 жасқа толады, Алла Тағала әлгі баламен анау шайтанның баласының арасын айырады деп ұқтырды. Енді мен сол ұққанымды айтып отырмын. Одан кейін адам баласы оны көрмей қалады. Алла Тағала оны миынан алып тастайды. Ал Ибліс малғұн, шайтан малғұн бізді өлі-өлгенше көре береді. Өйткені ол Құдайдан уәдесін сұрап алып алды ғой. Олардың мен тамырымен жүрейін, қанында ойнайын. Бірақ олар мені көрмесін, мен оларды көрейін дейді. Сонда бізге күресу оңай емес. Өйткені қай жағымыздан ол анталап келіп тұр.
biz bilmey qalamız. Jäne näpsi menen şaytan eke birigi balat, eke birigi balıp küşün odaqtastırıp bizge qarşı çabul jasaganda özü endi az gana miyi bar adamdarımız qoy mına zamanda biz olardın toruna op oŋay tüşüp qalamız. Sondıqtan Allah Tağala bizge qorğandı salıp qoydı. Ol qorğandı biraq özüŋ isteuin kerek, özüŋdi özüŋ qorğauin kerek. Seni kep aylasın, amalın, sereketin jasamasan eş kim de qorğamaydı. Сол үшін сен үнемі дәретті болуың керек, үнемі намазың болу керек, үнемі тіліңде кәлимаң болу керек, үнемі Алланың сөзін оқып отыруың керек, үнемі сенде ораза болу керек, үнемі сен ашығып жүруің керек. Бұрын ашыққанда мен білмейтұғым, осы аталы жолға келіп біліп отырым. Ашыққан кезде әбілістің чашын жұлып, зарлап жылайтын кез сонда болады екен. Өйткені näpsi sol kезде jeңiледi eken. Ana oqıtqanda bulay dep oqıtqan, ana näpsige Allah Tağala bulay depti. Sen kimsin? Men kimmin deydi eken. Sonda näpsi bulay depti. Sen sensin, men menmin deydi eken. Ekinci qaytara tağı da suraydı ona. Sen kimsin? Men kimmin dep. Tağı da ol sol jawabın beret. Üçüncü ret Allah Tağala ona teñizdiñ tübine tastap aşıqtırıptı. O da tamak yok. Biz tamak işken sayın nepsi küşüye veredikken. Al oraza ustağında nepsi el sirek kalat. Al aşıkkan kezde nepsi müldem küşünün azayıp aytıp çıkar çıkmaz canı var bu kaladikken. Sol kezde gene nepsi Allah Tağlağı bulay deyipti koy. Sen menin kudayımsın, men nepsimin degen eken. Sonduktan näpsi osunday jağdaylardan qorqadı eken. Aşığu näpsige öte küçtü soqqı beredi eken. Bir amaldı biriktiru kerek. Bir amal men gane biz näpsini jeñe almaymız. Näpsini tazalaganda gane adam tazara beret, tazara beret. Öz tazarudun türü köp qoy sol. Endi men misal üçin meşitte, medresede jürgende olar köp oraza da ustamaytın äwele. Olar jılına bir oraza ustaganda çarşap çaldıqıp qalatın. Endi ayta bersek köp sonday näpsi turalı endi. Äzirşe osınday dep oylayım. Apa osı näpsi turalı aytıp atsız qoy. Endi näpsige qul bolma kerek deymiz, onu jeñu kerek deymiz qoy. Sol näpsini осы заманда жеңіп әулей атанған адам бар ма? Енді мен өзімше қолыма түскен бір талай кітаптарды оқыдым енді. Медресенің, ана мешіттің кітапханадарынан алып оқып жүрдік, газет журналды алып тұрдық. Діни, қазір Құдайға тәубе, 90 жылдар жоқ болса да қазір енді басылымдар көп қой. Бірақ сол басылымдарды оқып, мен өміріме былай енді қалай деп айтсам, жалған ақпараттарды көп алыппын. Олардың қазір маған көп пайдасы болмай да қалды. Сонда мен Әбу Ханифа туралы оқыдым, мына әулиелер туралы оқыдым. Бізге көп әулиелер туралы оқытты. Енді қарап отырсам, мәзғаптан шыққан қазір бір ғана әулие болған екен. Өзімнің түсінігім енді. Мүмкін бар болса бар шығар, мен әлі тани алмай жатқан шығармын. Ол Әбу Ханифа. Біз Әбу Ханифа мазғабындамыз деп айтады ғой енді мазғаптықтар. Сол Әбу Ханифа және имам, өте ұлы имам дәрежеге жеткен, үлкен дәрежеге жеткен. Өзінің нәпсісін тыйып, үлкен дәрежеге жеткен. Өйткені екі мемлекетте өмір сүрді. Екі мемлекетінде өзінің заңы бар. Өзінің заңын қолданады. Сол кезде екі мемлекетте Әбу Ханифаға енді ол кісіде білім бар. Сондай таза адам, барлық тазалық сол кездегенде исламның ол кісінің бойынан табылды. Енді пайғамбардан кейін енді бар ғой сахабалар. Сондай табылды. Сондай кезде ол кісі өзінің кірлетпей нәпсісін жеңе білген адам екен. Сонда бір жолы бір келе жатады ол кісі. Жер көк мұз екен. Сол кезде бір әйел шелекпен су әкеле жатыр екен. Сонда Әбу Ханифа тайып кетпеңіз, тайып кетпеңіз дейді. Ол әйелге енді жанашып жатыр ғой. Сол кезде ана әйел тұра қалып былай депті. Мен тайсам ештеме етпейді ғой. Ұзасам ертігермін. Сіз таймаңыз, сіздің артыңыздан депті. Өйткені бүкіл халық еріп тұр депті. Міне осының өзінен ақ сол кездегі Әбу Ханифаның өзінің айналасындағы дәрежесі қандай екенін көруге болады. Ол кісіге кереметтер берілген.
әулиелерге кереметтер беріледі дейді ғой, бірақ көп әулиелер туралы оқыдым. Сонда әулиелер кереметке алданбау керек дейді екен. Өйткені кереметке алданып жүріп, жүрегі мақтанышқа толып кетсе, өзін жоғары қойып жіберсе, мен осындаймын, Алла маған осындай кереметті беріп қойды десе, онда ол кісіге зиян болады екен. Сондықтан соны түсінген әулиелер болған, олар кереметін жасыра білген. Өзі ғана ол кереметті көріп халыққа жеткізбеген. Содан кейін оны жасырып, өзінің кереметін жасыра білген әулиелер өте көп болған екен. Мәзхаптан әулиелер өте көп шықпады. Ал одан бұрын ана біздің енді ата-бабаларымыз өте тілінде меңгерген, дінінде меңгерген, ділінде меңгерген барлық қасиеті оларда болған ғой. Қазақты оқымады, оқымады, надан, өзі баққан қой деп енді мына орыс халқынан ішінен енді бәрі деуге болмайды. Бірен сарандары баран, баран деп бізді сөйтіп солай бізге ат қойды ғой. Сөйтсе қазақ халқы біздің ата-бабаларымыз, біздің аталарымыз, әжелеріміз тіпті жас қыздан бастап, бозбала жігіттен бастап өте тәрбиелі болған екен ғой. Соны біз қазақ өзіміз ата-бабамыз тани алмаппыз. Олар танылған, оларды таныған, Құдай таныған, оларды өтіп кеткен әулиелер таныған. Сонда біз тани алмай жатырмыз. Енді міне сол әулиелерді біз қайта тануымыз керек. Мысалы үшін мәзхаб қазір өзінің әлгі білімді алу жағынан шегіне жетті деп ойлаймын мен. Осы бұрын мен ең алғаш мына Павлодар қаласына көшіп келгенде Құранды жатқа білетін қари болмаған. Мына Кереку қаласында. Ал енді тарауық намазын Құранмен хатим ету керек. Егер күнде-күнде тарауық намазына қалмай барсаң, бір күн қалмау керек. Онда сен дененің зекетін Құранмен орындаған болады екесің. Сонда күніне бір параны оқып тұрады. Бір параны күнде тыңдайсың. Имам саған имамдық жасайды, әйелге де, еркекке де. Сол кезде сен оған бағынасың. Сосын сен ол айтылған сөзді, Алланың сөзін естіп тұрсың ғой. Сонда 30 күн болса, 30 күнде 30 параны бітіреді. 30 пара бір Құран. Ал енді кейде Рамазан 29 күн болады. Ондай кезде бір күнде екі параны бітіреді. Міне сөйтіп, мен өзімнің қалмаған күндерім болды, қалмаған жылдарым болды. Ой, сонда жерге көк сыймайтығымыз. Біз Құранды, біз денемізбен оқып шықтық. Құран біздің денемізге сіңді. Біз дененің зекетін Құранмен бердік деп. Сонда шынымды айтайын. Енді адамдар көп жиналады. Мына орыс халқы көп болса да, бәрібір мұсылмандар көп екен. Ана Мәшһүр Жүсіп ата мешітінде боламыз. Сол кезде теріміз ағып тұрады ғой шылқылдап. Теріміз әйте орамалшықтың үлкенін алып, сол үлгіріп арасында әттахиятты оққанда теріміз бір сүртіп, сол терің ағып тұрып, намаз оққан күндерім болды. Сол кезде төбеміз көкке жетіп, осы жер көкке сыймай, өзімізге өзіміз разы болып, жүрегіміз алышып, үйімізге сол 12 жарым, 1 жарымда зорға жетіп жүрген күндерім болды. Міне, ана сонда қариды Түркиядан алдырды. Қари жатқа білетін адам ғой Құранды бірінші беттен соңғы бетке дейін. Бізде қари болмады. Ал енді мен 2000 жыл көшіп келдім, одан бері міне 23 жыл болды. Қазір қазақтың өзінде қари көп. Жап жас жігіттер 40-қа толмаған Құранды жаттап алды. Құранды бір аяттың басын айтады, ары қарай жалғап кете алады. Ана сүрені айт десе, сүрені бастап кете алады. Сондай дәрежеге жетіп отыр. Бірақ төгілдіріп, зуылдатып, өте әдемі мақаммен, енді олар әртүрлі мақаммен оқиды. Өйткені Құранды Алла Тағала өзі жеті түрлі мақаммен түсірген екен. Сол мақамның енді олар бір түрін, мүмкін екі түрін меңгерді. Сонымен оқып, зуылдатып шығады. Бірақ олардың зуылдатып сол оқығанымен бірде бір әлі мәзхапта әулие шыққан жоқ. Оның шығатын, шықпайтын себебін ол кезде мен білмейді екем. Енді міне ата жолына ғана келіп біліп отырмын. Неге олардан әулие шықпайды?
Осы таза жүреді өздерінше ақшапанды киіп алады, мен жамандамаймын, оларды құрметтеймін де енді. Алланың сөзін күнісін айтып жатыр ғой енді, о жағынан жарайды, мен енді оларды құрметтеп сыйлаймын. Алланың кәлемін айтып жатыр. Бірақ оларда Құранды өлі түрде жаттап алады екен. Құран өзі тірі болу керек екен, оны тірілтетін әулиелер болады екен. Ал әулиелер қалай тірілтеді? Әулиелер өліп кетті ғой көбінесе. Әбу Ханифа өліп кетті мысал үшін. Бізде де көп әулиелер болды. Қожа Ахмет Яссауи баба, Арыстан баба, Марал Ишан, оның бүкіл 18 ұрпағы ма, одан да көп пе? Әулие дәрежесіне жетіп отыр, толып жатыр. Рысқұл әулие, Бекет ата, Шопан ата, Зеңгі баба толып жатыр. Әулиелерді Құран жіберейін десең бітіре алмайсың, өзіне бір 20 минут кетіп қалады былайша айтқанда. Сондай әулиелер мына қазіргі біздерді ұрпақ тәрбиелеу керек еді. Ал мешіт ол әулиелерді мойындамайды. Аруақты айтса шошып кетеді, Құран жібереді, жарайды. Әйтеуір Яссауиді Қожа Ахмет Яссауи бабаны бертін ғана мойындап жүр. Онда да еріндер жыбырлап әрең әрең айтады. Ал сөйтіп қадірлемеген соң ол әулие оларды қорғай ма, қолдай ма, қорғамайды, қолдамайды деп ойлаймын мен. Сондықтан да мейлі мен Құранды жатқа түгел білмеймін, бірақ Рахман сүресін, Ясин сүресін, Мүлік сүресін, тағы да Уақиға сүресін, аяғындағы ұсақ сүрелерді жаттадым. Сонда мен армандайтұғым, мына Сарағашта медресе ашылды ғой, Сарағаш медресесі. Соны ашылғанда, соны енді насихаттап жатқанда, онда менің жолдасым бар ол кезде. Сонда мен шіркін, ол кезде мен мұнда келген жоқпын ордаға. Мен ордан білмеймін де ол кезде. Мен онда немене де жүрмін, мәзғаппене медреседе жүрмін. Сонда мен армандадым, шіркін, мен де барсам ғой. Мен ол кезде мен енді 70-ке толған жоқпын ғой, енді алмайды деп ойлап жатырмын ғой. Бірақ табалдырығына барып жатып алсам, мен Құранды жаттап шықсам, мен де қари болсам деп ойлаймын. Бірақ менің жолдасым бар, жолдасын тастап кете алмаймын ғой. Міне менде сондай арман болды. Сөйтсем сол медреседе оқығандардың өзі арманда қалып жатыр екен. Өйткені медресенің мақсаты біздің ата жолымыздың, бұрынғы ұстаған ата бабамыздың мақсатына сәйкес келмейді екен. Келмейді екен. Міне сондай жағдай екен. Енді бір жолы мен оны күнде тыңдай берем, күнде жазып алам, өзі жазғышпек болдым мен. Оны екі рет тыңдайым, үш рет тыңдайым, сол әңгіменені соткадан тыңдап, аудиодан тыңдап алам ғой ана уағызды. Сосын оны сондай беріп жазып алам. Содан кейін оны қасымдағыларға айтып жүрем, осылай осылай деп. Міне сонда мен байқасам, бір жолы ана бір немене ұстаз айтып жатыр, бізге садақа келді дейді. Садақа әкелді дейді. Енді сыртқа шығып дейді, садақаны алайын десем, үлкен машинамен келген казино деп жазып отыр дейді ана машинада. Сосын мен айттым дейді, мен сендердің садақаларыңды қабылдамаймын деп айттым дейді. Содан кейін олар жәтіп кеп жалынды дейді, сонда да біз садақасын қайтарып жердік дейді. Сосын кейін мен ойланам ғой енді, сонда олар қалай өмір сүріп жатыр? Үкімет бермейді деп айтады. Мешке бір тиын бермейді, халықтың анау садақасымен ғана өмір сүреміз деп айтады. Сонда оларға тамақ қайдан келіп жатыр, анандай. Мысалы үшін мен Сарағаш медресесін өзім көрген жоқпын, мен тек оны видеодан ғана көріп отырмын, суретінен ғана көріп отырмын. Енді ол біздің мына қазіргі, мына мысалы үшін менмін, иә, менің өміріме ол Сарағаштың медресесінің жағдайы жараспай тұр деп ойлаймын. Олар енді жәннаттық өмірдегі сияқты өмір сүріп жатыр. Олардың енді көрсеткен тамағы, киген киімі, ана тіпті анау салып тастаған жасанды өзендері, анау қайықтары, оның бәрі әркім қол жете бермейді мысалы үшін. Сонда мен ойлайым, біз мынандай өмір сүріп жатырмыз, олар анандай өмір сүріп жатыр. Біз халық бөлу керек қой, жақсылықты халық көру керек деп ойлаймын мен. Біз көрмейміз, сонда ол ақшаның бәрі оларға қалай келеді деп ойлайтұғым мен. Енді мен ата жолына келдім, ата жолына келдім, 8 ай дайындалдым ғой, қолым жетпеді. Мен дайындала беріңіз деді, дайындалғанда тек мен ұзын мәсік ғана киюім керек екен, қалғанның бәрі менде бар екен. Сосын басыма осылай кимешек киюім керек екен. Біз бұрын орамалды түрікше байлайтұғымыз міне.
Sonu jöndeb aldım da, men dayındala verdim, dayındala verdim. Mende özgörüs boldu atal jolga kelmey jatıp. Men ana kiyimdi kiyibem ter akbaysın da menen. Men özüm terlegen jek köretim, men nemi tonıp jüretin adamın terlegendi koyup. Endi bir uakta ter ağıl tegilge ted. Немене ақырын-ақырын ораза ұстай бастадым, ақырын-ақырын. Не амал қылды, соны амал қыла бердім. Менің мақсатым осы Астанаға келіп, ата жолға бір кіру. Енді көңілімді беріп қойдым, енді сондай ана неменеден тыңдап алдында. Дәл маған, өйткені мен дізем қатты ауырып жатыр, жаным қиналады, көзіме көрінеді. Мен барлығын орындықтарда отырып істеп жүрдім. Мен дәретханаға әрең барам, әрең жүрем, отырып саяқ жуам, сондай дәрежеге түсіп қалдым. Ал мен дұғаны айтып жатырмын, күніне мен қанша ясин оқим, Құранды мен бір айды емін еркін аударып тұрам. Мен осы жолы отағасыма Құранды аударып шықтым, жылым бергенде 11 күнде бітірдім, шында 10 күнде бітіре алам. Күніне 3 параны емін еркін бітіріп шығуға болады, мысалы үшін. Сөйтіп жүргенде терлемей тұрдым, енді ата жолын қабылдадым, ниетін қылдым, оразада анау жай намазда отырып ап Құдайдан сұрай берем. Алла Тағала айтады ғой, мен тілдес деп, мен өзімнің құлдарыммен дейді, перденің ар жағынан сөйлесемін деп айтатын. Мен қызық медреседе оқып жүргенде былай деп бізге айтатын, Алла Тағала батин көздеген болады. Altyazı M.K.